Ол тақырып төріп бекінетте саламат саматуын шақырамыз психолог дәрігер мінекей. Хош келдіңіз, ассаламу алейкум. Қайырлы таң. Саламу алейкум. Келдіңіз, қалайсыздар. Сонымен біздің бүгінгі тақырыбымыз денсаулық үш бұрыш екен. Жалпы ол үш бұрыш қандай не нәрседен құралады? Бермут үш бұрышы дегенді білеміз. Денсаулық үш бұрышы деген қандай үш бұрыш? Ең алдымен енді айта кететін болсақ, осы бейнебаянға қарасақ, осы экранға шығарсаңыздар, ең жоғарғы үш бұрыштың ең жоғарғы басында ол жүйке жүйесі орналасқан, ол біздің миымыз. Сол жақ бетінде ол эндокринді жүйе, он жақ бетінде ол иммундық жүйе дейміз. Осы үш жүйе біздің ағзамызда ең маңызды жүйелер болып саналады. Сол себептен осы жүйе тепе-теңдікте болу керек. Демек, бұл жүйелеріміз әрдайым бір-бірімен байланыста, сабырлық тепе-теңдік байланысында болып тұру керек. Ал енді біз әртүрлі жағдайға ұшыраған кезде ең бірінші мәселе, орыстар айтады ғой, все болезни от нервов дейді ғой. Демек, мен енді өзім дәрігер болғандықтан, психолог болғандықтан осыны зерттеп жүрміз дағы, көріп жүрміз, адамдардың ең бірінші салдарының жаңағы ауруларының мәселелері ол осы пирамидада тұрады, осы треугольник үш бұрышта тұрады дегеніміз. Мысалы, үлкені жүйке жүйесіне қарасақ, біз мимен бүкіл ақпаратты біздің жан жақтағы тұрғылықты өмір салтымыздан ақпаратты алып отырамыз. Бірақ ол ақпарат бізге миымызға түскен кезде ол біздің нәпсімізге тиеді. Өйткені біз бұл дүниеде әр адам өзінікі болса екен дейді. Сол болғанын алмаған кезде біздің жүйке жүйемізден информация жаңағы эндокринді жүйеге барады. Егер мен мысалмен келтіретін болсам, мысалы бір әртүрлі жағдай болады. Мысалы, сізге ит жүгіріп келе жатса, мысалы, сізге қазір үріп қабайын деп отырса, сіз оны көзбен көріп отырасыз. Сол көзбен көріп отқан кезде, көздегі информация, сіз ит жүгіріп келе жатқанын көрген кезде, жүйке жүйеңізге барады информация. Сол ақпарат жүйке жүйеңізге барған кезде, сіздің нәпсіңіз айтады, мынау қауіп дейді сізге. Бұл қауіптен немесе мен қашу керекпін, немесе оны ол итке наоборот төтеп беру керекпін дейді. Сол себептен жүйке жүйе эндокринді жүйеге өзінің әсерін тигізеді. Ол жаңағы надпочечниковый система дейді. Демек, эндокринді жүйеге әсерін тигізген кезде біздің ағзаға адреналин қатты гормон бөлінеді. Гормон бөлінген кезде сіздің жүрегіңіз тез соға бастайды. Ана итті көргеннен қолыңыз дірілдей бастайды. Өйткені тамырлар азая бастайды жаңағы қол жақтан. Сол себептен жаңағы сіздің жүйке жүйеңіз эндокринді жүйеге прямой сондай знактар беріп тұрады. Енді сол прямой знак бергенде ол стресс қой денеге. Стресс болғандықтан кешкісін мысалы басыңыз ауыруы мүмкін, сіз қашып кеттіңіз. Сол жағдайдан кейін, иә? Сол жағдайдан кейін. Содан кейін біз өзіміз адамдар түсінбейді, кешкісін үйге келеді, неге мен басым ауырады? Вроде мен тамақ дұрыс ішемін, вроде ұйықтаймын дейді, вроде бәрін сақтанып жүремін дейді. Бірақ ең бірінші салдарының бірі осы үш бұрышта тұрады. Егер мен мысалмен келтірсем, тағы бір суретпен салып берсем мысалы. Мынау жүйке жүйеміз тұрған басында ең бірінші жау, мысалы, любой религия болсын, любой философия, любой ғылым болсын, любой жерде ең бірінші жау адамның жауы ол нәпсісі. Демек, адам әрдайым бұл дүниеде менкі болса екен дейді. Сол менкіні ала алмаған кезде ол ми арқылы сигналдарды осы екі жүйеге берген кезде адамның нәпсісі зардап шеккеннен одан әрдайым эмоциялар бейлене бастайды. Демек, күнделікті, егер әр адамдар, мысалы, телекөрермендер тұрмын, мысалы, өздеріңізде, естеріңізге алсаңыздар, күнделікті қанша рет сіздер эмоцияға бағынасыздар. Демек, адамды билейтін ми, оймен эмоция билеп тұрады. А негізінде біз санамен, оймен эмоциямызды өзіміз билікке алу керекпіз. Бағындыруымыз. Бағындыру керекпіз, иә. Сол себептен миымыз дұрыс жұмыс істемегендіктен, біз ақпаратты өзіміздікі болса екен дейміз, сонда дұрыс қабылдамаған кезде адамның ішкі дүниесі күйе бастайды. Демек, ашуланады, ызғарға түседі, әртүрлі жаңағы сабырлы емес нәрселерге түскен кезде осы дисбаланс келеді. Демек, үш бұрыштың, мына біреуі, мысалы, жаңа эндокринді жүйе мұндай, мына жақта иммунды жүйе, мына жақта жаңағы жүйке жүйесі, иә? Осы біреуінің дисбаланс келсе, мен ең жақсы көретін тағы да мәселелерім бірі, ол жаңағы пандемия кезінде, коронавирус кезінде, қаншама адам мерт болды, қаншама адам
өзінің денсаулығын аман алып қала алмады. Не себептен? Ең бірінші жау ол жаңағы біздің өзіміз, нәпсіміз. Демек, адам бір түшкірсе, бір жөтелсе, уже ойлайды, коронавирус болдым деп. А коронавирус бізде мыйда қалып қалған, что ол жаман ауру. Жаман ауру ретінде қалып қалған кезде біздің әр дайым иммундық жүйе түсіп тұрады, өйткені эндокринді жүйе қозып тұрады әр дайым. Әр дайым адреналин бөліп тұрса, адамның ішінде үрей пайда болады. Әр дайым жаңа стресс гормондары бөліне берсе, сол себептен осы дисбаланс келеді. Жүйке жүйеміз эндокринді жүйеге приказды әр дайым беріп отқан кезде, мынау баланс үзілсе, тепе-теңдік, мынау плакатқа қарасаңыздар, гомеостаз дейді, ол медициналық термин, бірақ қазақша айтсақ, тепе-теңдік. Дін жолында ол сабырлық дейді. Демек, сол сабырлық болмаған кезде иммундық жүйе түсе бастайды әр дайым. Иммундық жүйе түскен кезде оның ішкі дүниесінде әр дайым аурулар болады. Демек, ол жаңа вирусқа төтеп бере алмай, сол ағзасы иммундық жүйесі әр дайым түсе береді, сол себептен көптеген аурулар жұға бастайды адамға. А содан кейін адам түсінбейді, неге мен аура берем, неге менің жаңа басым ауырады, неге давлением көтеріледі дейді. Бірақ түпкі мәселе, егер дәрігерлерге жүгінсе, олар түпкі мәселесін алмайды, олар тек қана салдарын ғана алады. Мысалы, эндокринді жүйе баланста болмаса, олар гормональный дәрілер береді, мен дәрігерлік болған, біз гормонды назначать етеміз. Бірақ түпкі мәселе жүйке жүйесінде тұр. Сөзіңіз аузыңызда, енді дәл қазір бізге байланысқан көрермен бар екен. Тыңдап тұрмыз, байланыстасыз, қайырлы таң. Алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Психосоматика туралы қарап отырмын эфирді. Сұрайын дегенім, баламда аллергия, ол осы жанұядағы қарым-қатынасқа байланысты ауру ма ол? Иә, сіз балаңыз нешеде? 8-де. 8-де, керемет. Енді қараңыздар, психология бойынша, вообще энергетикалық тұрғыдан бойынша, бала 14 жасқа дейін ата мен ата-анасының энергиясында тұрады. Демек, ата-анасында стресс болса, ата-анасы күйзелісте болса, ол энергетика баласына жұқпалы болады. Сол себептен қазір балалардың аллергиясы екінің бірінде кездеседі. Сол аллергияның емдерін осы эндокринді, иммунный жаңа гормондарды назначать етеді, бірақ ол гормондардың несі результаттары ол бір жерде көмектеседі, бірақ бір жерде кемшілік қылдырап отырады. Сол себептен оны гормонға келтіру үшін осы тепе-теңдікті қалпына келтіру керек біз. Мысалы, тағы да бір әдістердің бірі ол біз енді білмеймін айтуға бола ма болмай ма, мен енді Instagram парақшамда мен оны ашық түрінде айтып, соны емдік салдарын, осы тепе-теңдікті сақтау жолдарын адамдарға әрдайым айтып жүрем. Енді парақшамды жазып ала ма білмеймін, қалай айтса бола ма. Біздің парақшаға хабарлассаңыздар. Иә, сіздердің парақшаларыңызға болады, менің де парақшаларыма жазса, сол жерден көптеген ақпараттарды тапса болады ол адамдар. И жаңағы осы тепе-теңдік ол бүкіл денсаулықтың маңызды жолдарының бірі. Осы тепе-теңдік сақтау. Сол себептен барлық дінді алсаңыздар, барлық ғылымды алсаңыздар, сол бір нәрсеге шақырады. Сабырлыққа, тепе-теңдікке шақырады. Енді сабырлы болу әрқашан қолдан келе бермейді. Тез ашуланшақпыз ғой кейде. Біреулер жаңағы жүйкеңе тиеді, біреулердің жүйкесіне сен тиесің деген секілді. Біз енді есіп жатамыз, кейде мамандар йоганы, медитацияны, мысалға дінде болатын болса бір мінәжат жасау, намаз оқу деген секілді нелерді ұсынып жатады. Дәрігер ретінде сіз не ұсынар едіңіз? Осы тепе-теңдікті сақтау үшін ашуланды, эмоцияның жетегінде кетті сол кезде. Ең біріншісі, ол егер ашулануға берілсе адам, сол себепте салқын су. Негізі салқын су ішуге болмайды, тек қана сол кезде ғана, ашуланған кезде ғана салқын су ішуге болады. А қалған жолдары, мен қайттан айта кетейін, ол біздің нәпсіміз. Неге біз ашуланамыз, неге біз эмоцияға беріліміз, ол түбінде тұрған біздің нәпсіміз. Демек, біз нәпсімізді өзіміз управлять ете алсақ, сол кезде ғана осы тепе-теңдік пайда болады. Ал нәпсіңді сен өзің ала алмай жүрген кезде, сенің әрдайым сабырың болмайды. Демек, сен әрдайым эмоцияға бөліне бастайсың. Яғни нәпсіні тәрбиелеу керек, бірақ оны толықтай қанағаттандырудың еш қажеті жоқ деген сөз ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Сол себептен ең бірінші тұрған, ең жоғарғы тұрған ол жүйке жүйе. А жүйке жүйенің ішінде ол нәпсі тұрған. Неге мысалы мен сізге ашуланамын? Өйткені сіз мысалы әртүрлі бір жағдайда менің қалауым бойынша істемеген кезде мен ашуланамын, дұрыс па? А менің қалауым ол менің нәпсім. Нәпсі әрдайым қалауын істеткісі келіп тұрады. Барлық адамның ол солай. Сол себептен бұл дүниеде біз қалағандай болмайды ешқашан. Сол себептен бәрі эмоцияға шалдығып,
эмоциядан күйрөй баштайт.